قيم تسمو بها نحو العلا وعطاء وانتماء وارتقاء وطني الروح فالمجد أنا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. التجويد المصور كتاب نقدر غاجة غسترمز بغنغ بزن قرسترات نسيباتمز وال Arab harflerinin karama kayışısı yok bolgan sipatlarının törtüncüsü el inhiraf, autku, tayu, öz bağıtınan kisayu degen siyaqtı mağınan beredi. Bu endi sipatka katıstı, bu sipatka tən iki harf bar eken. Arab tilinde ol romen lam harfi. Kalay, soğan toxtalayık. Endi jalpı autku, inhiraf sipatın anıtamasını tanısayık. Arab jalpı әріп дыбысының толық шығуына жол бойында тіл кедергі болғандықтан бағытынан қисаюы, ауытқуы деген мағынаны береді. Жалпы инхирафтың анықтамасы осы. Қандай да бір әріп, яғни қандай да бір әріп дегеніміз ол ромен ләм. Осы ромен ләм әріптің дыбысы на қос шектен шығып жаңағы ауыз қуысынан өткен кезінде жол бойында сол дыбыстың шығуына кедергі болатын тіл көлегелейді екен да. Тіл орта жолда көлегелеп тұрып алады. Сөйтіп сол тілдің кесірінен деп айтамыз ба, тілдің кедергі болуынан жаңағы іштен шығып жатқан дыбыс өз бағытынан ауытқиды. Өз бағытынан ауытқып барып шығады. Ләмді тілдің басы мына өзіне қарсы тұрған өзіне айтқанда қарама қарсы тұрған таңдайға тиіп дыбысталады, иә, әл таңдайдың алдыңғы жағына тиіп әл деген кезде, яғни үстіңгі күрек тістердің қызыл етіне жақын жаққа қарай тиеді әл. Сөйтіп тиіп тіл дыбыс солай шығады. Сонда қос шектен шығып жатқан дыбыс сыртқа қарай бағытталып баратып алдында тілдің көлегейлеп тұрғанын кездестіреді, тіл кедергі жасайды. Сол кезде іштен шығып жатқан дыбыс тілдің екі жағын айналып өтеді, яғни тілдің оң жағын кейбір дыбыстар, қалған дыбыстар сол жағын айналып өтіп сыртқа шығады екен. Осы дыбыстың айналып өтуін инхироф деп атайды. Рода солай, родада біз роның махражымен танысқан болсақ, білеміз, роны дыбыстаған кезде тілдің ортасында не болады дедік біз? Фурджа, бір ойық тесік болады дедік қамыз. Сәл бір жаңағы кішкентай тілдің ортасынан тесік қалдырамыз дедік дыбыстаған кезде. Ау, ау, яғни тілдің дәл ортасынан мынандай тесік дейміз, немейміз басқаша айтқанда. Яғни бос ашық орын қалдырамыз. Енді қараңыз, рон дыбыстаған кезде дәл солай қос шектен сыртқа қарай шығып жатқан дыбыс ауыздың сыртқы жағына жақын қалған кезде тілдің керісінше жан жағын көлегейлеп тілдің ортасында сәл ғана жаңағы тесік болады ғой, сол тесікке қарай барлық шығып жатқан дыбыс сол тесікке тілдің ортасына қарай жиналып сол тесіктің арасына шығады екен. Бұл тілдің жалпы тілден шығып жатқан, жалпы ауыздан шығып жатқан дыбыстың өз бағытын не жан жақ не сыртқа қарай ауытқытып шығуы, немесе бір ортаға жиналып тоғысып сыртқа шығуын инхироф дейді. Жалпы енді осыған толықтай танысайық, суреттерді келтіре отыра. Сол кезде біздің айтып отқан мәселеміз түсінікті болар иншалла. Міне, бұл ләмнің инхирофы. Ләм әрпі инхироф сипатына ие болады қашан дыбысталған кезде. Енді әсіресе ләмді біз сукунды қылып дыбыстаған кезде инхироф сипатының ашық анық көрінісін кездестіре аламыз.
Әйтпесе, ләм, ро әріптері харакатты болған кезде де бойында негізі инхироф сипаты бар. Мысалы, мына суретке қарайық. Мына сурет жанынан қарағандағы суреті, мынау тілдің үстінен қарағандағы суреті, мынау ауыздың алдынан қарағандағы суреті. Жол бойында тіл кедергі болғандықтан ләм дыбысының инхирафы, яғни ауытқуы тілдің екі жақ шетіне қарай болады. Қараңыз, ләм дыбыстаған кезде шығып кеткен дыбыс, мынау қос шектен сыртқа қарай. Ләм дыбыстаған кезде тілдің басы таңдайға тиетін жері ғой, сары белгісі, ол таңдайға тиетін жер. Таңдайдың алдыңғы жағына. Міне, осы таңдайға тиіп тұрған кезде бұл жерден дыбыс шыға алмайды ғой. Сондықтан тілдің кедергі болуы себепті деп отыр. Кедергі болғандықтан ләм дыбыстаған кездегі дыбыстар не істейді? Тілдің екі жақ шетіне қарай қисайып шығады міне. Жаңа айтқанымыздай. Бұлай, оң жаққа, сол жағынан қисайып шығуын инхироф деп атайды. Ол алдынан қарағандағы бейнесі міне. Ләм дыбыстаған кезде әл деген кезде ләм таңдайдың алдыңғы бөлігіне тиеді. Тілдің ұшы, тілдің басы. Сол кезде екі дыбыс міне былай оң жағынан сол жағынан шығады екен қисайып. Мынау жанынан қарағандағы суретті көрдіңіз ба? Міне, тіл мына жерге тиеді, қызыл екіге жақын жерге, үстіңгі таңдайдың. Сол кезде шыққан дыбыс міне осы жерге келген кезде тілдің кедергі болу себепті сол жаққа, оң жаққа қарай қисайып шығуын инхироф сипаты дейді. Ол дыбыстаған кезде білінеді ол. Бұл жерде мәйіл дейді, тек қана жай тілдің дыбысының қисаюы бір жаққа қарай икемделіп шығуы. Мәйіл деген сөз жалпы мәлі ямелу деген сөз шығады. Арабтар мал дүниенде де мәл дейді. Не үшін мәл дейді? Арабтан алған ғой бізде мал деген сөз. Мал дүние жалпы арабтардың мәл деген сөзін шығады. Мәл деген, яғни адамның жүрегі бір нәрсеге былай икемделіп, соған қарай қисайып тұратын нәрсені мәл дейді. Көрдіңіз бе? Адам ішінде де мал дүниені жақсы көреді ғой адам. Мал дүниені жүрегі жақсы көреді, жүрегі соған қарай икемделіп тұрады. Міне сондықтан да арабтар мал дүниені жалпы мәл деп атаған екен. Жалпы бұл жерде де сол тілдің бұл жаңағы әріптің дыбысы жаңағы бір жаққа қарай икемделіп, оң жаққа, сол жаққа қарай икемделіп шығуы. Иә? Өз бағытынан таюы былай айтқан, жан жаққа қарай ауытқуын айтады. Жақсы, ләмнің инхирофы түсінікті болды деп ойлаймын. Енді роның инхирофына тоқталайық. Роның инхирофы білесіздер, роның махражын тоқталатын болсақ, міне тілдің алдыңғы ұштары, алдыңғы жаңағы басы дейміз ба, тілдің басы жоғары таңдайға тию арқылы шығады. Тию арқылы, яғни қызыл екіге жақын, үстіңгі күрек тістердің қызыл екіне жақын жерге дыбыс тиеді. Ар әл деген кезде ро мен ләмнің шығатын жері махраждары бір негіз. Тек тиетін жерлері бөлек та. Тілдің ортасы тимейді рода. Көрдіңіз бе? Тілдің дәл ортасы тимейді. Екі жақ шеті тиеді тілдің. Тілдің бас жағының екі жақ шеті ғана тиеді, ортасы тимейді. Сонда рон дыбыстаған кезде біз мына жерде міне алдынан қарайтын болсақ бейнесінен, осы жерде ашық саңылау болады. Саңылау. Міне осы саңылау арқылы роның дыбысы шығады. Міне осы рон осылай дыбыстау керек. Біздегі р емес. Біз осы жерде осындай саңылау қалдырмайтын болсақ, біздің ромыз дірілдеп кетеді. Оны біз махражда да айтқанбыз. Мысалы, шәйнекті мысалға келтіргенбіз. Пештің үстінде қайнап жатқан шәйнек болса, оның қақпағында егер де саңылау болатын болса, шәйнек қайнаған кезде сол саңылаудан ысқырып жел шығады. Yeah? Бу шығады сол. Яғни қайнап жатқан жаңағы шәйнектің қақпағы тарсылдап теңселмейді, селкілдемейді. Неге? Өйткені қайнаған кезде будың шығатын жері бар. Ол жаңағы қақпақтың тесігі. Қараңызшы, егер де қақпақтың тесігі болмайтын болса, онда жаңа бұрқырап қайнаған шәйнектің буы қайда шығарын білмей, қатты қысылып, еріксізден қақпақты көтереді. Қақпақ тарсылдап көтеріле бастайтын болады. Неге? Өйткені шығатын
саңлау жоқ та, дыбыс жаңа будың шығатын. Дәл сол сияқты бізде де рон дыбыстаған кезде, араб тілінде жалпы ронның жаңа бір махражында өз орнында орнығып тұратындай дыбыстауды қаласақ, онда саңлау болу керек. Егер саңлау болмайтын болса, онда ол да жаңағы саңлауы жоқ қақпақ сияқты шенектің ішіндегі буы көтеріп қақпақ тарсылаған сияқты тілде де егер де жаңағындай махражында саңлау қалдырмасақ рон махражында онда тілде сөйтіп жаңағы ауыздың ішінен дыбыс қысып тілді де еріксізден не істейді көтеріп қайта түсіріп көтеріп қайта түсіретін болады сол кезде ро тарсылдап қайта қайта дірілдегендіктен бірнеше ро пайда болады мысалы ар-рахманир-рахим ар-рах көрінді ар-рах қатеді ол өйткені роның орнына орнықтыратында орнықтыра алмай жатырмыз неге өйткені ол арттан сырттан іштен келген дыбыстың шығатын жері жоқ сондықтан еріксіз тілді дірілдетіп жүреді да сондықтан ар-рахманир-рахим сондықтан алдынан жаңағы тілдің дәл ортасынан саңлау қалдыруымыз керек дыбыс шығып тұратын иә ол махраж өткенбіз енді қараңыз біздің тақырыбымыз бүгін былай іштен шыққан дыбыс дүзу шығуына кедергі болып рон дыбыстаған кезде мына қараңыз шығып келе жатқан дыбыс шеттерінен шығып келе жатқан дыбыс еріксізден бір ортаға бір арнаға тоғысып тілдің ортасынан шығады яғни бұларда да не роның дыбысы ішінен шығып жатқан дыбыс қисайып жатыр бағытын өзгертіп бір ортаға қарай тоғысып жатыр да ләм сияқылды керісінше бірақ ләм да оң жаққа сол жаққа қарай бұрылатын ауытқитын болса ал ронікі керісінше барлық дыбыс шығып жатқан бір ортаға қарай ауытқып жатыр бір ортаға қарай жиналып шығып жатыр яғни бұнда да инхироф бұнда да ауытқу бар дыбысының көрдіңіз ба міне сондықтан ронның инхирофы деп аталады рода да ронның дыбыстаған кезде де дыбысы инхироф болады яғни ауытқиды орнынан осы ауытқу дыбысын арабша инхироф деп аталады бұл сипатқа жатады түсінікті ғой міне шығып жатқан дыбыс бір ортаға қарай тоғысып шығып жатыр мынау алдынан қарағандағы бейнесі мына жерден екі жақты шеттен шықпайды дыбыс тілдің дәл ортасынан шығады екен мына алдынан жанынан қарағандағы дыбыс міне тілдің дәл ортасынан шығып жатыр міне екі жақ шетінен шықпайды міне ал ро дыбысы керісінше деп жатыр яғни екі жақ шетінен емес дыбысы тілдің екі жақ шетіне екі жақ шетінен керісінше ортасына қарай ауытқиды екі жақ шетіндегі дыбыстардың барлығы керісінше ортаға қарай ауытқып бір арнаға тоғысып шығады екен бұл роның инхирофы енді ро мен ләм әріптерінің инхироф сипаттарын салыстырайық мынау ләмдікі мынау ронікі ләмдікі көрдіңіздер ма жаңағы дыбыс жан жаққа оң жақ сол жаққа қарай қисайып шығады екен көріп тұрғандарыңыздай әл бұл инхироф сипаты ләмнің тек қана сукунды болған кезде ғана емес жаңа айтқанымыздай сукунды болған кезде анық ашық көрінетін болғандықтан біз сукунмен мысал келтіреміз да әйтпесе харакат болған кезде де бойында бар лә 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 деп айтқан кезде де негізі ләмнің өзін дыбыстаған кезде дыбыс шыққан дыбыс екі жақ шетке қарай ауытқып шығады лә әл көрдіңіз ба әл әл л деген дыбыстың шығуының өзі ол сипаты яғни дыбыстың екі жақ шетке қарай жаңа тілдің екі жақ шетін айналып өтіп жатқан белгісі қойысып береді әл көрдіңіз ба ар ар деген кезде де біз сондай сипатты дыбыстай алуымыз керек дыбыстың ро әрпінің дыбысы бір ортаға тоғысып тілдің ортасынан шығып жатқан жаңағы дыбысын естірте алуымыз керек түсіндіңіз ба ар-рахманир-рахим ар-рах ар ар деген кезде міне тілдің жаңағындай артынан ар жақтан шығып жатқан дыбыс тілдің ортасына қарай жиналып шығып жатқандығын көрсете алуымыз керек екен соны естіте алуымыз керек міне осы сипаттар инхироф сипаты болып есептеледі
Bugünkü sabahımız olsa Subhanakallahu ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent nestağfiruke ve netubu ileyk. Ani ana vataniy li imaratil vefa immeti ta'lu li